аға енді кішкене бір өзгеріс енгізейін деп тұрмын осы тақырыпқа, мына бас киім туралы. Бас киім негізі біздің ұлттық бас киім на тюбете. Мен тюбете киіп жүргеніме осы 3-4 жыл болды. Шеше алмай қойдым тюбетемді. Жатсам да тюбете киіп жатамын. Жұқа тюбете. Бірақ басымды шешіп қойсам, басым бір тыржалаң жүргендей болам. Бірақ айтып кетейін. Енді мына заманға байланысты, ортаға байланысты жұмыста тюбетесіз жүрем. Бірақ шап киіп жүрем. Мен сізге көрсетейін дейін. Біздер қандай деңгейге түсіп кеткеніміз байқайсыз. Мен арқылы. Мен енді менде мен ұялмай көрсететін маңдайым бар, ол мәселе маңдайда емес. Мен жұмыста осылай жүрем. Көріңізші. Осылай жүрсем, адамдар мені қабылдайды. Қабылдайды, арасында жүре беремін, бірақ бас киіммен жүрем. Мен олардың арасында көп жаңа ерекшелік емес, жаңағы ішін емес, бірақ тюбете кисем басқаша қабылдайды. Енді олай бұл былай тұрсын. Күзге таман енді деген тюбете не болады? Бұл деген енді орыстың несі да, орысқа жақын, орыс нәсіліне жақын жүре беремін жаңа арада. Жаңағы адамдар да қабылдайды, қазақтар да қабылдайды, орыстар да қабылдайды, бәрі қабылдайды. Күзге таман мен деген күзде де жазада негізі қазір мына енді кепканы киіп жүрмін, бірақ жазда қалпақ киетін, мына күзде де осында қалпақ киемін. Бұны кисем мен вообще өзгеріс шығамын да. Мен өзім өнер институтын бітіргенмін ғой, білесіз. Енді деген бұны кигенде деген мен енді еуропейік жақынмын. Бірақ қабылдайды. Жаңа қоғам қабылдайды. О, мынау деген мақта кен деген сияқты, бұл деген жаңа заманауи адам деген сияқты қабылдай береді. Бірақ тағы да тюбетеге келсем басқаша қабылдайды. Тюбетеге келсем ұшқа қорқым көргендей болады. Мынаны киіп алып, мына көзілікті киіп алсаң жүн болып жүремін осындай. Жүремін да. Бірақ үйге келсем, мынаның бәрін шешіп, ой, мен осы мен ең жақын, мен ең дұрыс, мен қазақ екенмін ғой. Осы тюбете мені қазақ екенімді танытты. Осы туралы бір айтып кетсеңіз. Енді бұл деген нені білдіреді аға? Бұл 200-лікті білдіре ме? Бұл 200-лік әрине. Бір жағынан бұл 200-лік ішін жалпы мына адамдық тұрғыда қарайтын болсақ, бұл 200-лік, яғни Құдайдан қорықпай адамдардың осы мінен пікіріне, несімен сонымен санасу. Неге? Енді мына екінші жағынан енді бұнда ақыл дегеннің өзі құлықпен байланысты ғой. Бұл жерде енді ақылдың да қатысы бар. Егенде қалайда осындай қоғамды өмір сүріп жүргеннен кейін заманның түлкі болса таз болып шал деген келеді. Мінекей түлкі заманға сен тазылық жасап жүрсің, яғни қалайда ана жұрттың көзін алдау керек, жұрттың өзінің ойын бұру керек, қалайда басы жалаңаштамау керек. Бұл енді ол құптарлық Алла тағала сенің осындай жасаған амалың өзін ол ана үлкен бір мешітте отырып алып қаншама намаз оқып тақуын оның дәрежесін өткені, ол адам өзінің сен несімен іс қиылменен, яғни мен ортадан алдап жүрмін, арамдардың арасында өмір сүре білу керек та, арамдардың арасында өмір сүре білу керек, соған өзіңнің неңді ықпалың жасай білу керек. Бұл Алла жолында соғысқа жатады мінекей. Ал енді ана отырып алып сен намаз оқып неғыл, ол сен өзің үшін құлшылыққа жатады. Ол да жақсы, оны бір неғып жатқан жоқпын, кемсітіп жатқан жоқпын. Мейлі оқысын жастар, неғып бірақ ол өзінің қара басы үшін жасаған болады да. Ал егер де осы қоғамдағы сол әдет осындай жаман әдеттер қарсы түрде осындай киім киіп соның үлгісін көрсету, бұл Алла жолында соғысқа жатады. Бұл енді бұл жихад, яғни жихад жасап жүрсің. Енді осыны мен енді көп жағдайда қазір бәрі жалаң бас жүреді, бұны жазылып тұратыр, айтылып тұратыр. Баста 27 малдық белгі бар, 27 бұлшықет бар баста, бастың өзінде тұрған 27 бұлшықет бар. Пайғамбарымыз айтқан мінекей, сендер мына 100 бұлшықетті таза ұстаңдар деген, соның 27-сі баста тұр екен. Оның ішіндегі ең біреуі сол негізгінен, ол жүректі айтқан. Сосын енді көбісі айтады, баста жалаң бас жүр, маған кездеседі, онда пайғамбарымыз сүннетінде жоқ дейді. Пайғамбарымыз айтқан, сендер деген мына Алладан ұяла біліңдер деген. Сонда сахабалар айтты, біз жоқ, біз бәріміз ұяламыз депті. Жоқ депті, ол ұят емес, ол сен мен олай ұятты айтып отырған, ол басқа депті. Ол мына сендердің бастағың мүшелерін қорғай біліңдер, ол үлкен ұят депті.
ең үлкен. Сондықтан мынау бас киімші жүру деген ұят жалпы. Бір, екінші жағынан бұл неге? Маңдай тағдырдың байлануы. Яғни Ибіліс осындай қорқыныш салып қойды халықтың несіне. Бұл жындық, мен қазір осы мына Мойырмырда мына жындар туралы түсіндіріп атым, өзіміздің арамыздағы нелерге, жалпы халыққа емес, сонда түсіндіріп атым. Бұл енді мына ол жындармен байланысты. Яғни жын деген ол Ибілістен жоғары тұр. Ибіліс жыннан жаралады. Енді осы жындылықты жын Ибілістен жоғары тұр. Жын деген Ибіліс оттың, жынды оттың жалынан жаратты дегенде Ибілісті жыннан жаратты деген ғой. Ибіліс жыннан жаралады да, сондықтан жын қуаты деген Алланың ғайбат күші. Ол мына жынның ең жоғарғы дәрежесі ол Әзірейіл періште. Ол Әзірейіл періштеге сен Ибілісің ең бәрібір ғой. Көрдің ба? Жын деген сол мына. Сосын енді мына жын қуатын біздің меңгерген, соны ақылмен біздің қазақтың батырлары. Ол қазақтың батырлары кезінде ол қандай не болсын қарсы тұра білген, мына жын қуаты деген сол. Сосын мына еркекте жын қуаты еркекпен байланысты да. Сондықтан еркектің бөрікті болу, мына басты сақтау, ол ар намыспен байланысты. Басын таза ұстамаған еркекте намыс ол жалған болады. Міне, қазір жалаң бас жүріп, мен намысшылын, ұлтшылын дегенің бәрі ол жалғандық, жалған намыс. Ол ана намыстың мәнісін білмейді, онда ар әлсіз болады. Сенде жалған емес, сенде шала намыс бар мынакей. Ар намыс дегеннің өзі сенде шала намыс бар. Енді оның қазақтың сөзінде қазақта айтады, мынау жерді домалақ демейді қазақ. Жұмырды жер дейді. Жұмыр деген не? Жұмыр мына жұмыртқаны сопақ сияқты нәрсені айтады да жұмыр дейді. Сосын басты айтты жұмыр басты дейді. Міне. Сондықтан біз не дейміз? Біз басымыз жұмыр, домалақ болмайды. Бірақ бөрік домалақ. Соны біз мына соны астарлап былай айтқан. Адамның басы Алланың добы деген. Көрдің бе? Біздің басымыз шарға айналу керек. Жұмыр басты қазақтан менде 5 бересе 6 аласың бар ма дейді. Барасыз сөздің осысының өзінде бүкіл жан ғылымы сыйып кетеді да. Ол әйел адамға айтылады. 5 бересе 6 аласың ба дейді. 6 қуат, бұл 6 қуат немен байланысты? Еркектің басы жалпы жермен байланысты. Жерде бүкіл мынау тұрған қуаттар бар ғой, металдар ма? Соның бәрі еркектің басында болады. Сондықтан еркектің басы жермен байланысты болғандықтан ол мына Алла Тағалаға еркектің басы жақын. Әйел басынан гөрі еркектің басы, сондықтан мына еркекті жоғары қойдың, еркектің басының қуаттылығы. Сондықтан 6 қуат мына топырақ, топырақтан басталады ғой. Сонан кейін мына өсімдік, жәндік, жәндіктен кейін хайуан, хайуаннан кейін құс, құстан кейін адам. Міне, осы ұрықтық 6 қуат белгі мына еркектің басымен байланысты. Яғни сол еркектің басы егер де жылы ұстаса, еркек басы мынау басында өріс болатын болса, яғни неге ол не отыр? Жаңа сен мынау тақияның өзі домалақ қой, тақия. Домалақ сол өріске ыңғайлы келеді. Ол кие тақияның, оның киесі бар енді. Яғни сенің басың қорушысы бар. Енді қорушы болғаннан кейін, енді сен қазірде сенде бас киім кигеннен кейін сенде жеті пайда болды. Жеті. Қазір айтып отқан біз саналы ел боламыз деп отқан жетесіз, жете деген сананың баспалдығы ғой. Жетесіз сана болмайды. Ал енді бас киімі сіз жүретін еркектерде біріншіден бұл бел қуат әлсіз болады. Жетелік болмайды бел қуатында. Екіншіден оңында әйелдің анау әйелден жыныстық мына 5 бересің бар ма дейді? Әйелден 5 қуат мына өнер, әкеден келген өнер, бүкіл ненің бәрі әйелді соққан ол 5 қуатқа айналады. Ұлдың жақсы болуы нағаштан дейтін себебі осы 5 қуатты ол мына анасы арқылы нағаштан алады. 5 қуатты мінекей. Ол өнер, өнерлі болу, өнің қана қол өнер, мына дейлерінің байланысының бәрі осы нағаш арқылы дарайды. Ал енді ұрықтық қуат, текті қуат, ол әке арқылы кереді. Сондан әкенің басы таза болмайтын болса, онда ұлдың тектігі әлсірейді. Екіншіден, ол өзінің ұлына қуат бере алмайды. Мінекей. Сонан кейін мына бұл бауырмен де байланысты. Бауыры әлсіз болады онда еркектердің. Бауыры осыған ұрығы сол сияқты міне 5 бересе 6 аласы әйелдің, мысалы күйеуі жалаң бас жүретін болса, онда әйелдің мына ұрықтық тұрғыдағы күйеуінен алатын ұрығынан 6 аласы болмайды. Сондықтан ол әйел не істейді? Ол әйел мына басқа нелерге жалғанады. Басқа еркектерге жалғанады. Басқа нәрселерден сол қуатты алады. Осы жағынан не істеп отыр? Енді Ибіліс не істеп қойған? Ибіліс бізге осындай қорқынышты салып, сондай ақпарат мойынға бергізіп қойып, енді біз ана бас киімнен қорқамыз. Мысалы, елбасымыз Назарбаевтан бастап бас киім жаулықтан қорқады, бас бөріктен қорқады. Осыдан кейін не болады? Бұнан жетесіздік.
жете болмаған жерде енді ұрық дамымай, тек азат адамның ойлау қабілеті бәрі жоғалады. Сосын енді оның ең қауіптісі, мына бас киім киген адамдар, ол ұйықтағанда түсінде ол жан ұзаққа кете алмайды. Жан кеңістікке, кең алан кеңшілігіне шыға алмайды. Ең қызығы, түйдеймен жатамын ғой, жұқа деген. Түйдейін түсіп қалса оянып кетеді. Оят шығады. Өйткені жанға қуат береді. Басын жауып тұру керек. Енді мына қазір жалаңбас жүретіндердің бәрі жаны өлі. Жаны өлі. Ол тірі болу мүмкін емес. Оны жаны өспейді. Тірі болғанның өзінде тегінде өзінің қана тағдырына енді айтады ғой, мысалы пәленше жалаңбас жүреді, осы керемет ол қалайды. Мысалы біз елбасымен салыстыруға болмайды. Елбасымыз Назарбаев Алла Тағала тағдырына, қазақ халқын осындай қылуға Алла Тағала тағдырына жазған. Миссиясы бар өзі. Иә, миссия соны орындатады, мен тағдырына жазған. Сондықтан көп осындай ел басшыларында осындай тағдырына жазғанда, сосын олар жалаңбас емес пен жалаң бұт жүрсе де ананы орындатады Алла Тағала. Ол нұр алып отырады артығымен. Яғни олар мына алжуға түспейді. Ал енді қазіргі осы мына жалаңбас жүретіндердің бәрі көбісі ертең алжиды. Біз енді қазір көбісі алжып кеткен де, қарасаң көшедегі мына үлкен кісілерді, шалдарды көрсең, ақын жазушыларды қарасаң алжып кеткен, бірақ біз оны алжыды деп есептемейміз, өйткені біз өзіміз жындымыз да. Біз солармыздың, олардың да төмен тұрғаннан кейін, біз сөздің ұғынысын түсінбегеннен кейін біз оларды алжыды деп не алмаймыз. Біз деп тұрған кімді айтып тұрсыз? Біз осы халық, бұқара халық. Иә, ортаны айтып тұрсыз. Иә, ортамыз, біз осы ортамыз. Біз қазір осы бізді ел басшылар, мысалы ақын жазушылардың өзі алжыған, қарап отсаң алжыған сөздердің өзі. Біз оны бірақ алжы деп қабылдамаймыз. Біз оны осы заманға сай, анаған сай деп, енді айтып отқанымда нұрлы жол, нұрдың осының бәрі алжығандық қой бұл енді. Нұрлы жол неше түрінен бәрі айтып жатыр. Енді дейді мына жасанды сендермен, үш тілменен сана не қыламыз, латын таңбыз, осылардың бәрі алжу. Енді осы неден, осының бәрі бас киімнен пайда болады. Енді бір қызығы, осындай енді осындай өзің сияқты еркектер осыны қоғамда осындай деген арсыздыққа қарсы тұрып, бастарын үнемі жылыстап, бас киім киіп не қылатын болса, осыдан бастап мына рухани ояну басталар еді да міне. Анаған басқа ойлар келер еді. Ана аян түске жалғанар еді міне. Түс көре бастар еді, өзінің кітабына жалған айтады. Басты қадірлеу керек. Сосын маңдай көз ашылу деген. Мысалы қазір сен енді амал жоқ, әртүрлі немен киіммен жүргеннен кейін сен қазір маңдай көз ашылуға кеш келе жатсың. Мына бас киім арқылы осыны алсаң, дәретің болса, намазың болса, өзінен өзі маңдай көз ашылады. Міне енді тағы бір сұрақ туады. Олай болса не мазхабшылар неге маңдай көз ашылмайды деп? Өйткені олар мына әруақты қадірлемейді, яғни қадірін білмейді. Оларға жалғану тәсілін білмейді, тазару әдістерін білмейді. Сонан кейін олар өздерін өздері осындай, мысалы біздің ана бас мүфтинің өзі маңдай көз жабық. Құрбанәлі Ишанның жартылай маңдай көзі ашық. Мен тексерген ішінде осы бір ақ адам бар екен, ол діншілердің құрбанәлі екен. Бірақ оның өзі толық емес. Ол қамшы алу керек, тазару керек. Біздің шәкірттерімізден құрбанәлі төмен ақпарат алды. Иә, Ишан деп жұрт бәрі пір қылып отыр ғой. Бірақ ақпарат тұрда біздің шәкірттерімізден төмен тұрылды. Мына құлшылығы несі жоғары? Білімі ашып отырсыз қазір. Жоқ, білімі жоғары, әңгіме жоқ, білімі жоғары. Ол жасы келген, құлшылығы жоғары. Алла тағаланың сынақтарын өткен шығар. Бұл ол жағынан ешқандай бір не жоқ. Ал бірақ шындықты келтіру, мына маңдай көзіне құс жолығын жалғанудан біздің шәкірттерімізден төмен. Ол 100% дәлелдеп беруге болады. Жақсы, жарайды. Мына бас киімге оралсақ аға. Енді мына бас киім нені білдіреді? Мен мына осылай жаңа ортада жүре бермеймін. Өйткені маған жаңағы орта ғасырдан келген сияқты жаңағы сияқты адамға қарайды да, айтайын да. Ол нені білдіреді аға? Біз адасқанды білдірмей ма? Яғни біз қалай адасып кеткенбіз мына қоғам. Өзіміз жаңағы тақиямызды киіп жүруге қысыламыз. Иә. Мен деген жаңағы правительствоға барып түсірдім ғой. Правительствоға кіріп барасам бас киім шеш дейді маған. Мен қалпақпын. Жарайды дедім, қалпағымды қойдым да тебетейін киіп алдым. Маған бүлкіл тебетейін шеш дейді. Мен неге тебетейін шешем? Мен деген бұл қазақпын десем, жоқ, мында деген жаңағы сельское государство, бізде правительство, бұл да жалаңбас жүру керек дейді. Жалаңбас түсірдім кіріп. Сосын тағы бір қызық, американ посолы сөйлеп жатыр, соны түсіргенмін. Сол жаңағы көріп қалып мені, кішкене сақалым өсіп кеткен, тебетейін түсіріп жатырмын. Жаңағы қастағындағы адамдарға айтып келіп, қандай неден келіп, бұл қандай мемлекет, қандай исламский мемлекеттен келіп түсіріп жатыр, анау кетсін деп түсіргізбей қойды. Сонда қараңызшы, қандай ол деген мына тебетеймен тұрғанды қадірлемей тұр да, бізді менсінбей тұр ол деген. Біздер деген бұл тебетей жалмаудың себебі біз қоғам адасқандықты білдіреді да. Жаңа мына кепкімен, шляпамен жүрсем қабылдайды, иә?
Бұл қандай қоғам адасып кеткен, біз соны білдірмейміз. Жетесіздік қой енді айналып келгенде. Анау бас киімді қабылдайтын адамдар да, мысалы, соған қорқыныш емес, бас киімді ол бір кереметті қабылдайтын адамдар да, онда жете бар. Да. Ал енді бас киімді қабылдамайтын, өз кимейтін адамдар да, онда жете болмайды. Мүмкін емес. Ол енді ғылымдық тұрғыда, ол болашақ санымен бәрімен дәлелдеп береміз. Бәрі айналып келгенде соған кіріп келеді. Сосын екіншіден бұл неден пайда болып тұр? Бұл айналып келгенде қазір біздің бүкіл мына жеті түрлі жындық негізгі топ бар. Сол жындық топтарға біз негізделіп қалғанбыз. Бүкіл осы қазір қоғам. Сол жындық белгілер енді сол негізделмеген, мен онан тыспын деген осы тақуалық ұстап жүрген біздің қатарымыздағылардың өзінде де бәрі ана жындық белгілер тұрады да әрқайсында. Мына онан біз тазарып, онан шығу, оған әлі біраз уақыт керек. Сосынаға, мен бір ой келіп отыр да, біздер деген жаңағы бас киім кисін, әйелдер мына білегін былай сүрмесін деп айта жатырмыз да, бірақ айтады, кейбіреу қабылдамайды да. Оны айту қажет жоқ ау деймін. Өйткені адам өзінің тақуалығымен, өзінің жаңағы несімен сондайға жетсе, ол бас киімші жүре алмай қалады. Жоқ, бұнда жерде мынандай нәрсе. Мына қазақта айтқан ғой, мына су тама берсе, тама берсе ол тасты жарады дейді. Осында жағдан мен өйткен бұның бәрі неге? Біз қазір ақылды... Әрбір адам өзі жеті көреге өдем. Ақылды айтқан кезде қазір ақылды мына жас балдарға айтқызып қойды да, оған үлкен адамға ақыл айтып отырады да, ол көрмеген, білмеген нәрсесін кітаптан оқыған алады да, оны кітап арқадан есек дейді. Ақылды кім айту керек? Ақылды ана өзі көпті көрген адам айту керек та. Мен көпті көрген, көп жасағаннан емес, көпті көргеннен сұра деген сол. Сондықтан көпті көрген, сол мысалы мен айтып жүрген нәрселерім бәрі мен өмірімен, тәжірибемен өткен да. Егер сол егер мен көп нәрсенің осындай мынандай қасиет, мынандай нәрсе дегенді мен Алла Тағаладан сұраймын да, мен соны көрейінші деп. Мысалы, мынандай бір жағдай бар. Абай атамыздың өлеңі бар. Көрсең әйел ойнасын дейді. Не істер едің сен де сондайсың деген да. Мен сол кезде ол таң қалдым. Бұл қалай бұл? Сонда Абай атамыз кезінде сондай бір ойна, сондай осындай заман болды ма бұл? Ол кезде деген тіптен бұл қанша жаман деген менің өзінде де. Ол біздің қазақ халқы ешқашан да етегін ашпаған ғой желдерін. Деп сөйтіп не алсам, кейіннен қарасам бұның бәрі айналып қалған біздің тағдырмен байланысты екен. Яғни біздің тағдырымызды, мысалы қазір қызғаншақ, іштар, осындай әйелдердің бәрі ол тағдырында бұрынғы зина бар екен белгі. Сондықтан сол қызғаншақтық не сонан пайда болады екен. Көрдің бе? Енді сол ақталып, соны тазарып өтпесе, бұрынғы сол ана өмірінде жасаған зиналар өзін шабуыл жасайды екен жанына. Соны сен ана көрсетеді екен да, Абай атамыз көрсеткен. Сонымен сұраны көрсетіп, шынымен мен өзім әйелімді көрсетті сөйтіп. Жүрегім ұстап қала жазады анау сонымен. Оған енді бұл бір соны өткеннен кейін мен көпке дейін оны есіме танып жүрмін 4 ай соны түсіне алмаймын. Сөйтіп барып кейіннен түсіндім, ол тағдырмен байланысты. Бұл енді тақуалық деген өте бір ауыр егер оның соңына зерттеймін. Енді тағы Шәкәрім атамыз айтқан. Мынау мен тас тау тасты аралап осындай елден жырақ кетті дегендер, кемпірім жоқ, қуаты ғылымнан жоқ, суат дегенде екі ауызын. Сосын бұны тағы ойладым, бұл неден бұл пайда болады? Неге оны айтты деп? Сол осыны айтсам, бұның да үлкен астары бар екен. Сонда мына мен қазір Абай атамыздың кезінде айтып кеткен Яссауи бабамыздың әрбір қаратқан сәни заттарды көрдім, бірақ оның ішінде тұрған хикметтердің бәрі өмір ғой тұрған. Өмірден алған белгілер. Соның бәрін Яссауи өз басын өткізбесе де, сол аянмен сол өмір сүрген ақырет дегеннің өзі сол. Сондықтан қазір жағдайда не? Бұл ақылды айтқан кезде сол өмірді көру керек та, соны білу керек. Өзі қазір енді егерден сол айта берсең сенің сөзіңде пәтуа болады, оның жүрегіне бір күн болса бір күн енеді. Бұл жағдайды енді мен өз басым өткіздім. Менің бір білгіш інім бар, өзім туысқан. Соны 4 жыл бардым. Ауылға барам, барса осы әңгімені айтамын да. Дәретпен жүріп, мынандай жүріп, Алла Тағаланың беретінін болып, сосын айтатындығын. Мен ешкімнен өтірік айтпаймын. Ешкімнен ұрлы алмаймын. Мен өзімнің қызметім жасап, халыққа сауап жасап жүрмін ғой. Соған өзім еңбегім тауып, менде нең бар дейді да? Еңбегім тауып жоқ. Қарасаң дұрыс сияқты. Иә, қарасаң дұрыс. Мен айтамын, мен жарайды ол ғой. Бірақ сенің тағдырыңда тұрған жасырын нәрселер бар ғой. Сен соны жоюың керек. Сосын Алланың саған ғайып көмес тығып қойған несібесі болады. Сен соны алуың керек деймін ғой енді. Мен сөйтіп жеңемін мен дүниеменен. Сен керемет сондай аяқ астынан сондай беретін нәрсесі болады деп. Сөйтіп жүріп бір күні отырып тағы барғым 4-ші жылы сол таң атқанға дейін әңгіме, ол түнгі сағат 12 бірге дейін әңгіме айтып сұрақты қоя береді, өзі көп аққанда енді жан жақты. Сөйтіп отырып бір кезде айтады, осы неге маған былтыр айтпадыңыз дейді да, осы әңгімені. Анаң қара, мені шалқамнан түсе жаздадым, ай айнайын, мен магнитофон болмын, тек анау
несін өзгертемін де сол әңгіме деймін қайталай беремін. Жұрттың бәрін айтып жүрген бір әңгіме деймін. Міне сөйтсем оны кейіннен солдан алып, мен неге ондасым, сонда неге? Анау сонша уақыттан жүрегі бітеу тұрып-тұрып та бір уақытта ашып жіберген кезде анау тұрған ақпарат лап етіп кіріп кетті. Қазір енді осыны біз енді қазір тыңдасын тыңдамасын жұрттың мазасын ала беруіміз керек. Сіздер арқылы осын тарата беру керек, ол тарата беру керек, ол кеңістікте жоғалмайды бізден шыққан сөздер. Ешқашан жоқ қайтты. Ана айта бер, әйеліңе де, келінге де айта бер. Осы не болды? Өз әйелімде мынандай болды. 2 жыл бойым әйелім менің қасыма жоламады. Жоламады, қан шайда кеп береді, мен өзім білмеймін ба, және үнтін шығып кетеді. Отырып қалса болды, мен әңгімені бастаймын. Анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес, әнен жөндеу керек. Сосын енді мез болдым. Енді сосын не мазасынан, сосын не істеймін мен, сосын аламда ана жұрттың көзінше ұсталып қалады ғой, енді қаяққа қашып кетеді. Жұрттың көзінше айтамын сол әңгімені. Айтып қаламын әмінен, шырақ жаға сол кезде, ой, рахаттанып айтып қаламын. Сөйтіп осыны 2 жыл бойы соны мен де тоқтатқан жоқпын. Бір 2 жылдан кейін қарасам, рахаттанып отырып, тыңдап отыр қасымды. Мен өзім таң қалып қалдым. Неге? Ана жүрек асып жіберді, аналардың бәрі кірді ішке, қуат болды, іштегі нәрсенің бәрі шығарып тастады. Сондықтан бұл әңгімені біз қазір неге? Біздің ата жолының жеңіп қалған себебі біз осында мынау ненен ел биліктің бәрі тыйым салды, бүкіл не қылды, осынан алтта бәрі тығылды, олар айтылмай қалды. Алтта анау масхабтың бір жалған нелері айтылды, дұрыс қой енді, ар-ұятты айтылып жатыр да, бірақ олар мысалы сендер бас киімсіз намаз оқуға болмайды, жалаң аяқ болмайды, мәсі күйу керек, олар әңгімені айтпайды. Келесі тақырыпта мәсі туралы ашайық. Міндетті түрде айту керек, ол аяқтың деген маңыздылығы зор өте. Басқа тақырып қылды. Онда үлкен әңгіме бар. Сондықтан бас киімді Ахмет, екі түрлі Ахмет бар Алла тағала деген. Екі Ахмет, үшінші ортасы бар, үш Ахмет бар. Ол мінекей бір Ахмет Ғиса пайғамбарымыз, ол рух. Мінекей жаңа айтып отқан алты аласы мына рухпен байланысты. Рух күйеу, мен күйеуімін деген. Сондықтан мына рухтың баспен байланысы, бастың масиғы. Соны енді былай қылған екен. Бір күні Ғиса пайғамбар өз қоштасар кезде сахабаларының бәрін алтты, отырыңдар да әкеліңдер аяқтарын жуып беремін деген. Ой, болмайды біз, неге сізге неге аяқ жуымыз керек деген? Жоқ депті. Сөйтіп тұрам, аяқтарын бәрін жуып беріпті да, сол кезде сосын айтты енді. Сонда бір сахабасы шамалы нелер екен енді, батылдау өзі әзілкештеу. Сосын болса да мен аяғымды жуып, басымды жуып беріңіз депті. Сонда айтқан екен, сендердің бастарың жуылған депті. Сендердің бастарың жуылған. Бірақ аяқтарың жуылмаған. Сондықтан мен сендерге сері ертерек аяқтарын жуып беріп отырмын, оны кейін түсінесіңдер деген. Сонда не аяқтың масиғы Мұхаммед пайғамбарымыз ғой. Біз аяқтың масиғын, аяқтың тазалығы Мұхаммед пайғамбарымыз, бастың тазалығы Ғиса пайғамбарымызбен байланысты. Сондықтан егер де бұның бәрі неге? Сол Ғиса пайғамбарды бастан ажырату керек, рухты не болсын, бұл мына христиандардан басталып келген жалаң бастық нәрсе осы келді-келді бізге сіңді қазір. Осы жаңалықта шіркеуге барып крещение дейді ғой. Танысым бар, солар шақырып, кішкентай қызын крещениесін қылды. Түбеде мен кіріп бардым ғой деп дейді. Жоқ, кепкімен бардым. Кепкімен. Артынан жаңағы біреу жүгіріп келді. Кепкіңіз шешіңіз, мында бас киімсіз жүру керек дейді. Мінекей. Қарасам бәрі бас киімсіз. Мен таңғалдым, бас киімсіз жүріп, сіз неге олар бас киімді қабылдамайды? Бұлай ғой, бас киімді қабылдамайды десеңіз, қазір біз Құранда... Олар керісінше бас киімсіз жүру керек. Құранда мына Алла жолында соғысу керек дегенде, Алла жолында сен мал жаныңмен соғысын деген, ол малың деген қуатың ғой, қуатыңды беру керек, қосу керек. Жаның деген ол жан арқылы сен анау көбеюің керек, солай жаның арқылы. Соны не істеймін, мына қазір ең осы араб тілді халықтар, осы кереметтер, олар не істеп жатыр? Осы Алла жолында біз соғып жатырмыз, бірін бірін қырып жатыр ғой мінекей. Құран еш жерде адам өлтіру деген жоқ қой. Міне көрдің ба, қазір исламның өзі терроризм бәрін неді адасқан, неге осының бәрі ананы іліс теріс деп жіберді. Көрдің ба, іліс теріс деп жіберді. Қазір осы молдалардың өзі ана зина жасап жүр. Олар өздері Құранмен некесін қияды да, кез келген әйелге сосын ертеңін талақ тастап жүр. Зина ғой оның бәрі. Оны ешқашан да ол Құранды оны ескертпейді. Алла тағала қазақтың несінде жоқ, өз өзін алдап жүр ма? Өздерін алдап, осы зина, осындай нәрсені енді осыны алтта мына христиандар алтта мынау осыны теріске алып алып бас киімді енді інжілде тұр. Әйелдер деген егер де көшеге жалаң бас шығатын болсаңдар, онда шаштарын қырып тастаңдар деген. Сосын оларда бас киіммен жүріп сөйтіп бар бас киім киетін, онда оны інжілде өзінің несі бар амалы, оны назареттік ант дейді. Шашты алады,
шашты алғаннан кейін бас киім кетті неге. Қазір мына монахтар бар ғой, бас киім тастамайтын. Міне соларда аз ғана топта ғана қалған дейді. Мына басты қадірлейді. Старый Завет деген бар ғой, Старый Завет деген. Оларда да бас киім. Көрдім, қарасам жаңағы бәрі орманға қашып кетеді олар. Жаңағы Екатерина өлтіруге қалғаннан кейін өлтіремін дегенсің, олар қашып кетеді. Соны жаңағы журналистер барып түсірген екен, жаңалықта көрдім. Жаңағы өзгеше ана орыстар. Жаңағы не хиджаб киіп жүрген. Хиджаб деп жүр, орыстардың бәрі әйелдері хиджаб киіп жүр, орамал киіп жүр. Ал енді қара, бұның енді ғылымы бар. Біз қазір осының бәрін дәлелдеп қойдық, бірақ оны тарататын іс жүзінде мына ғылым деген қазақта қазір ғылым жоқ, біз көшірме не басын. Ғылым деген мына шетелдерде білім арқылы ғылымға ізденіс бар. Яғни олар бір арқылы анау жеп атқан тамақтың, қайланатқан заттың, оның қана сәулелік дәрежелерін есептеп, мынау пайдалы, мынау зиянды, мынаны былай пайдалану керек дегендерді біз соны көшіріп алып жатырмыз да, дайын. Бірақ оларда ілім арқылы мына Құдайдан шындықты алып, мысалы қазір біз айтып жатырмыз ғой, шекілдеп қалған сары құрт пайда болады, анандай нәрселер пайда болады, біздерге аруақтар ескертіп жатыр, мына шетелдің тамақтарын жегізбеңдер, балдарға бермеңдер деп жатыр. Сонымен бірге қазіргі мына біздің сүттеріміз өзі мысалы маған сүт ішуді осыдан 7-8 жыл бұрын тыйым салып тастаған. Ана сүтті пакеттегі сүтті ішпе деді да. Оны неге деп мен де қарап жүрмеймін, сұрақ қоямын тылсымға, неге деп сұрақ қоямын да намазым, маған айт мен деп сөйтіп маған көрсете қойды, ішінен тас жіп нене шығып жатыр, шаш шығып жатыр. Сонда ананың ішінде адам қуатылмайтын, ішке бұрынатын, ағзаны бүлдіретін нәрселер бар деген. Бұл неге? Бұл ғылым, адамдық сақтау ғылымы, ол қазақта ғана бар қазір. Осы ғылымды біз тарату арқылы біз әлемнің бүкіл дәрісін түзейміз да мінекей. Осы бастың өзі тұрған ғылым. Неге мысалы бас киім кию керек дегенге, оған анау деп, мынау деп, оның бәрін қою керек та, бұны ғылымға жүгіну керек та, маңдай көз чакраны ашу. Орыстар неге бас киім кимейді? Орыстар бас киім кимейтін сол жаңа Құран теріске алған соң Інжілді теріске алған да. Сөйтіп бір араға Ібіліс бір ғұламаны шығарды да жалаң бас жүрді, ол тағдырында жазылып қойған. Ана қазақта бар ғой жалаң аяқ сопы деген. Жалаң аяқ адам сопы бола алмайды ешқашан да. Жалаң бас ешқандай сопы бола алмайды, ол мүмкін емес. Бірақ енді кейбіреулерге Алла тағала өзі ерекше сондай нәрсе беріп отырды, соны ана періштелерді түсірдім, халықты сондай аздыру үшін дедім ғой, ана жаман нәрсені үйретсін деп. Сондай нәрсені сынақ үшін түсіреді. Біз енді соны әуле санап аламыз да, соңын қалмаймыз. Бітті, ана кісі жалаң бас жүрген екен, сөйтіп әуле болған екен, жалаң бас жүріп әуле болатын, соны тарап кетеді. Міне осындай кезінде тарихта өткен қарсылықтар, тарихта өткен, тарихтың бәрі шындық емес. Оның ішінде қателік көп. Әр заманда, қазіргі біздің заманымызда осы қазір осы шындық пен растықтың болмасына өмір сүріп жатқан мына біздердің жасап жатқан тақуаларымыздың өзінде қателік бар. Ол қателік бүгінгі күннің қателігі емес. Ол қателік ертең біздер өткеннен біздің немерелеріміз, шөбелерімізге зиян тиетін қателік. Олар сондықтан молданың істеген істеме, айтқан істеген дейді. Біз не істейміз енді? Сол біреудің істеген қылығын көшіріп алып, соны білімге айналдырып жібереміз. Ол дұрыс емес. Біз айтқан, Інжілде айтылған нәрсемен жүруіміз керек, соны қабылдауымыз керек. Құрандағы не деген айтылған нәрсемен жүруіміз керек. Бірақ пәлен Нақшбан дей мынандай қылған екен, ана өле мынандай суды кешіп өтіп кеткен екен, осындай өзі сөйтіп жалаң бас жүргеннен кейін мынандай қылған деген, оны істеген істеп болмайды. Ол тек қана соған берілген. Міне осы жағынан абай болу керек. Міне осыдан бөлініп жатыр. Тақырып айналып келгенде қазір осыған келдім. Бас киімнің құдіреті, бас киімнің қасиеті, оның киесі ол Құранда 12-ші сүре 81-ші аятта болу керек тұр. Ілімді іздегендердің төбесінде білімді тұрады деген. Яғни Құрандағы Мұса пайғамбарымыздың Қызыр бабамызға жалғануы, ғылымды алуы, ғылымды болам дейтін адам мына әуелі ғылым баспен байланысты жалғануы. Сондықтан мына бас киім қазақтың ол ғылымының белгісі, ғылымды болған. Сонан кейін маңдай көзді ашу деген, бас киімсіз ешқандай да адамның маңдай көзі ашылып ұжданды болып құс жолына жалғана алмайды. Оны біз енді іс жүзінде дәлім. Кез келген мына орысты, ғұлама орысты алып келіп, соларды біз соны маңдайын ана бас киімін кигізіп, тазартып, маңдайын көзін ашып көрсетсек, сол орыс біздің қазақ түзуге тұрады дедік. Жақсы аға. Аман болайық. Сау болайық. Бөрікті болайық. Әйелдеріміз жаулықты болсын. Амин.